Діни фанатизмнің зардаптары қандай? Қазір қарасаңыз, Сирия болсын, Афганистан болсын, Ирак болсын, халықтың білім деңгейі, білім ғылымға деген ешқандай құштарлығы жоқ. Бұл елдер өздері шариғат орнатқысы келеді, бірақ ол елге, халыққа қалай өмір сүруді жасаудың жолдары, тетіктері қолдарында жоқ мүлдем. Ол тек қана біздің өмір сүруіміз дін ғана емес қой. Дін мен дін бұл бір жағы болса, екінші үлкен жағы халыққа өмір сүруге керекті жағдай жасау. Оның ішінде тамақ тауып беру, оның ішінде білім беру, оның ішінде коммуникация, үлкен қалаларда тазалық мәселесі бар. Осының бәрі өкінішке орай ешкімнің ойына келмейтін мәселе. А бірақ ең маңызды осы мәселе. Біз осыны дұрыс түсіндірмейінше бұл мәселе ояқта жалғаса береді. Діни араздық. Масқап мәселесі бойынша қазір күнің ұшуға батыр. Және бұл, мен ойлаймын, бұл осы діндарлардың емес, дінді бұзғысы келетін, осы арқылы бүлік шығарып, өздерінің мүддесін жүзеге асыруға тырысатын топтардың ықпалымен болып жатқан мәселе. Сондықтан еш уақытта бұл тоқтамайды. Ең бастысы сақ болу керек. Осындай мәселелерде халықтың көзі ашық болса ғана біз осындай қатерлерге қарсы тосқауылды қоя аламыз. Енді әрине, кез келген соғыс қандай ел болса да, оның экономикасы қанша мықты болғанмен міндетті түрде бірнеше көптеген жылдар кейінге сырт тастайды. Оның зардабын, енді бір жылда болған соғыстың зардабын қайтып қалпына келтіру, ол ондаған жүздеген жылдар алатыны баршамызға белгілі. Сондықтан Сирияның экономикасы өкінішке орай өте қатты құлдырап кетті. Халық қазір аш-жалаңаш, баспанасыз. Бұл міндетті түрде сол елде көптеген тағы да бүлікшіл топтардың пайда болуына, олардың одан әрі өршуіне негіз болатын сөзсіз. Тек қана өздерінің рулық, тайпалық мүдделерін сақтап қалу үшін осыншама құрбандыққа барып жатыр. Сондықтан бұл мәселе әрине қаншама қираған завод фабрикалар бар. Қаншама адам жұмыссыз. Осының бәрі әрине міндетті түрде өзінің теріс ықпалын тигізеді қоғамға. Одан Сирияда шет қалмайды, одан Иракты, Афганистанды көріп отырмыз. Бұл мұсылмандарға сабақ болу керек.